Kayıtsız gün yıkıt orasında 3 elde 3 bütün bir yurtta 45. Selamatlar mahkumun toplumundan. Sizin memurluğun matematik apayının okuduğusu Elsit Amangeldi Gumarovic. Bugün sabahta sandarda salıstıruğa bir esip karastıramız. Sol jağında tübür yani radikal varsan, on jağında şeksiz periyotta onduk bölşek. Kaysı ülken? Esiptin şartı. Kaysı ülken? Екі тұр астында 3, әлде 3 бүтін периодта 45. Шешуі. Есептің шартын жазып қойдық. Алдымен шексіз периодты ондық бөлшекті жай бөлшек айналдыру ережесін қолданып, 3 бүтін периодта 45 санын жай бөлшекке айналдырып көрейік. Сонымен 3 бүтін периодта 45 санын жазып аламыз. Осы шексіз периодты ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдыру керек. Ережені еске түсіреміз. Бөлшек алымында осы санды өтірсіз жақшасыз жазамыз. Сонда 345 болады. Минустан басын қоямыз да периодқа дейінгі санды өтірсіз жақшасыз жазамыз. Сонда бізде 3 түседі. Әрі қарай бөлімінде периодта неше цифр болса сонша 9 цифрын жазамыз. Бізде 45, яғни 2 таң болсан, 2 цифр тұр, олай болса, 2 9 жазамыз. Содан кейін өтірменен периодтың арасында қанша цифр болса, сонша 0 тіркейміз. Бізде өтірменен периодтың арасында ешқандай цифр жоқ, сондықтан 0 жазылмайды. Әрі қарай есептеулер жүргіземіз. Алымында 342 шығады. Бөлімінде 99 әзірге қала береді. Әрі қарай мүмкіндік болса, бөлшекті қысқартамыз. Бөлшектің алымы да бөлімі де 9-ға бөлінеді. Қараңыздар, бөлімінде цифрлардың қосындысы 18, алымында цифрлардың қосындысы 9. Натурал санның 9-ға бөлінгіші білгісін еске түрейік. Егер натурал санның барлық цифрлардың қосындысы 9-ға бөлінсе, онда санның өзі де 9-ға бөлінеді. Сонымен 9-ға қысқартса, алымында бізде 38 шығады, ал бөлімінде 11 шығады. Сонымен бізде 2 тұр астында 3 үлкен бе? Әлде 11-ден 38 үлкен бе деген сұрақ тұр. Біз осы екі санды салыстыруымыз керек. Алдымен түбірден құтылу үшін біз соңғы өрнекте екі жағында квадраттайық. 2 тұр астында 3-тің квадраты 11-ден 38-дің квадраты. Нәтижесінде қараңыздар, сол жағында 2-нің квадраты 4. Көбейтуден басталып қоямыз. Тұр астында 3-тің квадраты 3-ке тең. Ал оң жағында бөлімінде 11-дің квадраты 121. Ал 38-дің квадраты 1444. Біз екі жағында 121-ге көбейтіп жіберейік. Сонда бізде сол жағында 4 көбейтілген 3 көбейтілген 121 болады. Ал оң жағында 1444. 4, 3 және 121-дің көбейтіндісі 1452-ге тең. Ал оң жағында 1444 тұр. Осы екі санның қайсы үлкен? Әрине 1452 үлкен. Олай болса, есептің жауабы сол жағы үлкен, яғни 2 тұр астында 3, 3 бүтін периодта 45 саннан үлкен. Соны құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда оң сандарды салыстыруға бір есепті қарастырдық. Дәлірек айтқанда, түбірі бар өрнекпенен, түбірі бар санменен, яғни радикалы бар санменен, шексіз периодты ондық бөлшекті салыстырдық. Алдымен 8 период 10 бөлшекті ережені қолдана отырып жай бөлшек айналдырдық.
Содан кейін екі санды да квадраттап, әрі қарай белгілі екі санды салыстыруда натурал сандарды салыстыруға келтірдік. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.